Оңтүстік Қазақстан медицина академиясы мен Шымкент қалалық номері бірінші клиникалық ауруханасы өзара келісімге қол қойды. Енді аталған медицина мекемесі денсаулық сақтау саласындағы білім беретін оқу ордасының клиникасы болып саналады. Академия студенттері бұған дейін түрлі емдеу мекемелерінде тәжірибеден өтсе, енді басым көпшілігі көп салалы емдеу мекемесінде біліктіліктерін жетілдірмек. Практикадағы студенттер ауруханадағы дәрігерлермен бірге емдеу ісіне де қатысады. Аурухана бас дәрігерінің сөзінше, өзара келісім білікті мамандар даярлап шығару үшін жасалып отыр. Резиденттер және докторанттар және 4-5 курсты 4-ші курстың студенттері болады көбінесе. Иә, оларға бізге де көмек болады. Өйткені олар келіп, бізге көмектесетін болады, операцияға қатысатын болады. Оларға да үлкен, былай айтқанда, тәжірибе, теория мен бағанағы практиканы екеуін үйлестіріп, бұл жерде қарауға мүмкіндігі бар. Болашақта осы жерге жұмысқа алуға болады, егер жақсы іш арасында сондай бана талапты, талантты студенттер болатын болса, болашақ осы жерге жұмысқа алуға болады. Клиникада әрбір студентке медицина қызметкерлері қатарынан тәлімгер бекітіледі. Жалпы ауруханада 490 төсек орны бар болса, қабылдау бөліміне күніне 200-ден астам науқас келіп түседі. Бас дәрігер қанша науқас болса, сонша студентті тәжірибеден өтуге қабылдауға дайын екендіктерін жеткізді.